Ән айтып келдім, әнұраны жоқ әлемге. Тәңірім қалап нәсіп еткенде жарығын. Зіл батпан мұң мен бақыт бар мына өлеңде, қазақтан басқа түсінер оны тағы кім. Жылауық қызын күтті ме, білмен біздің ел. Құдайдың шүкір қазаққа зор боп қиғаны, қырқымнан шықпай қуанып қыс пен күзгі жел шілдеханама азаттық әкеп сыйлады. Туа сап таңым тәуелсіздікпен тербетіп, бесікке мені бостандықпенен байлады. Сол сәттен бастап елімен бірге ер жетіп алашқа аунап, асыр сап әбден ойнады. Қазағым мұны сарыла күтті сан ғасыр, тарихы, тілі, діні де болды жасанды. Азаттық сені байтағым үшін жап-жасыл жетесіз емес, некесіз жастар босанды. 70 жыл бойы азапқа қалай төзгені, басынғандарды бас көтертпестен құлаттық. Босандыдағы келмеске кетті өздері, босану үсті жан тапсырғандар жұмақтық. Жалғанда егер мен болмай қалсам қалайда, азаймас арай, қазаққа жарық таң атар. Азаттық қалқам, сен болмай қалсаң алайда, таңының өзі тамық түнекке пара-пар. Көрдің бе күнім, сен бізге қандай құндысың, сондықтан саған қан кешіп жетті қазағым. Әлемге көрсет азаттығыңның үлгісін, белгілі сонда орғытып алға озарың. Тәуелсіздігім, тірлігімдегі тұғырым, тарихын тасқа, таспаға және қашайды ел. Ұзақ болсын деп тілейміз сенің ғұмырың, жер шары барда жалындап мәңгі жасай бер. Тәуекел бағытыңды бағдарла тіл, ақынға күш берсе екен Аллам батыл. Егемен ел болғалы еңсе тіктеп, ерлігің шартарапты шарлап жатыр. Тарихтың беттерінде безбенделіп, есімі ескірмейтін жандар жатыр. Бұл күні бейіт болған батырлар мен соғыста шейіт болған хандар жатыр. Төрелігін төменгі ел тыңдаған Төлеғазбек Айтеке шалдар жатыр. Мірдің оғы секілді сөз қалдырған Міржақып Ахметтей арлан жатыр. Қазақ күнде жүрсін деп азат күнде бабалар бар ғұмырын арнап жатыр. Әр қазақтың жүрегін елжіреткен желтоқсанның алауы лаулап жатыр. Хангененің басындай аунап жатыр, Сәбираның жасындай саулап жатыр. Отанын оқтан қорғап, оттан қорғап, көрші елдің көбі қадір зарлап жатыр. Тыныштықтың қадірін шын түсініп, таразылап жасайық талған батыл. Әйтпесе әр нәрсеге алдандырып, қу дүние пейіліңді арбап жатыр. Мыстан кемпір секілді еу мына заман, талайды тәтті беріп алдап жатыр. Қазақ елі, тәуелсіздігіміздің тұғыры биік болсын, мерекеміз құтты болсын. Бұл бүгін мереке болғанмен, кешегі қайғы қара жамылып, аза тұтатын күн, қыршындарды еске алып, Құран бағыштайтын күн, шырша айналып тойлайтын күн емес, болашақты ойлайтын күн. Мерекеміз құтты болсын, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, азаттығымыз баянды болсын.